Assalamu alaikum kurmetti körermendер, арнамызга кош келдиңиздер. Алла тагала шебер жаратушы. Ол жараткан табигаттан эч мин таба алмайсыз. Алланын жараткан табигый нерселеринин кырсырын ашкан сайын, онун кудуретинин шексиз экенин эриксиз мойндоодан башка амал жок экенин түшүнөсүз. Бүгүн сиздерге Алланын көркөм жараткан кыс мезгилинин сумдугу менен гажабы жайлы айтатын болабыз. Жақсы көрілім болсын. Табиғатқа көркем сән берушілердің бірі ол аңдар. Соның ішінде түлкі жануары ерекше танымалдылыққа ие. Тумасынан далада жүрсе де, түлкілер үшін қыс мезгілі тым қауіпті құбылыс болып келеді екен. Мұздың ішінде сіресіп қатып қалған мына түлкі Германияның ормандарында орналасқан жұқа мұзға түсіп кетіп, боғымен қатып қалған. Біз күлеміз-ау, бірақ бейшара түлкі су ішемін деп дәл осылай қатып қалатын білмегенде шығар. Оны жергілікті орманшы Федрих тауып алып, мұздан араның күшімен кесіп алған. Мұз ішінде мүсінге айналған түлкінің осы фотосы ғаламторды шарлап, оны жұлдызға айналдырды. Жабайы аңның сүйкімді түрінің бірі ол бұғы. Бұғылардың суыққа төзімдегенін, олар үшін қыс мезгілі еш қауіп төндірмейтін жақсы білеміз ғой. Бірақ бұғылар қызу қанды жануар болып шықты. Соның кесірінен ырғашысына таласып төбелескен екі еркек бұғы су ішінде жүріп, қалай қатып қалғандарын білмей төбелесе берген. Ақыры сол төбелесіп, мүйіздері бір-біріне айқасқан күйі мұз ішінде қатып қалған. Соншалықты өлгенше төбелесетіндей ырғашы бұғы керемет сұлу болған шығар. Міне, нағыз махаббат үшін құрбан бола білуді осы бұғылардан үйрену керек шығар. Мүйіздері айқасып су ішінде мұз болып қатып қалған екі бұғыны американдық мұғалім тауып алған. Ол аңшылықпен қанша жыл айналысып жүрсе де, дәл бұндай оқиғаны бірінші рет көріп тұрғанын айтып таңданыс білдірген. Шындығында да бұндай жангештілік өте сирек кездесетін құбылыс емес пе? Қыстың қаһары тек жабайы аңдарға ғана емес, талай үй жануарларына да түсіп, біраз қиындық тудырғаны рас. Түркия елінде қыстың қиындығына тап болған мына есектерді жергілікті тұрғындар фотоға түсіріп, интернетке салып жіберген. Түркия билігі жануарларды соншалықты қинаған иесіне айыппұл салып, есектерді құтқару үшін арнайы бригада жіберген. Абырой болғанда барлық есектер аман есен, тек бір-екеуі қатты суықтан жүре алмай қалған. Артынан жақсы күтімнен кейін қалыптарына келген. Есектерді соншалықты қинаған олардың иелері неге бұлай істегендерін өздері де түсіндіріп бермепті. Дегенмен есектер жарады. Ал мынау оқиға Қырғыз елінде болған. Бір атар қой қатты аязға шыдай алмай сіресіп қатып қалған. Негізі қой жануарлары суыққа төзімді келеді. Тек бұл жерде қойлар жайылып жүріп тау бөктерін жағалап, таудың биігіне шығып кеткен. Таудың биігіндегі ауа тым салқын болғаны соншалықты, қойлардың өкпелері суыққа қабынып, шыдас бермей, жануарлардың барлығы қырылып қалған. Тек кейбіреулері түк тұрған қалпында да жан тапсырған. Әрине, бір қарағанда қорқынышты көрініс, дегенмен де қыстың қаһарымен ойнауға болмайды. Жануар түгіл адамдарды аямайтын қыстың қаһарлы суығына талай адамдар да тап болып, түрлі қиыншылықтар болған. Аяқ қолы үсіп қалып, кейін үскен жерін кесіп тастап, мүгедек болып қалған адамдар да қаншама. Бәріміз жақсы білеміз, қыс ешкімді аямайды. Ендеше осындай қыстың сұмдығын сіздерге көрсете отырып, алда келе жатқан аяздардан сақ болсын, жылы киініп жүрсін деп ескерткіміз келеді. Әсіресе аязды боранды күндері жолға шығудан сақ болыңыздар. Сіздерге тек амандық пен жақсылық тілеуші, ғажап пен сұмдық арнасы. Сау саламатта болыңыздар.